Kur'an'dağı en ülken süre nege sıyır deb ataladı? Kur'an'dağı her sürenin öz atı var. Ol nenin atımen ataladı? Sol sürenin içindegi bir esse kalarlıq nemese mağızlı bir oqiğanın atımen ataladı. Bakara süresinin audarmasını aytsak, sıyır süresinin içinde sıyırğa baylanıstı oqiğa var. Bu oqiğa Musa Payğambardın zamanında boladı. Bir jigittin öte bay kögesi boladı. Ol kögesinin jalğız murageri osı jigit boladı. Süytip kögesinin qaytıs bolğanın kütip-kütip şarşap, mına mura mağan qaşan keledi eken dep, odan da men qulluq jasap, kökemdi öltirin, sol kezde birden bay bolıp ketem dep, tündün bir uağında kögesine barıp öltiredi. Ne isterin bilmey, oylanıp, menen görüp jürmesin dep, kögesinin denesin bir üydün alına abap tastaydı. Kelesi gün boladı, adamlar uyqusundan oyanadı. Жаңағы кісінің өлігін табады. Сол өлігінің қасындағы үйге барып, айтады ғой, сен өлтірдің, сенің үйің алдында тұр ғой. Неге менің үйім, причем тут менің үйімнің ішінде тұрған жоқ қой, сыртында тұр ғой. Сөйтіп жағдай ушығып, бір-біріне ашулы ыза, кек болып, бірін өлтіруге дейін барып жатқан кезде бір жігіт тұрып, Муса бар ғой, Мусаға айтайық та, өз бір шешімін айтсын да, деп ұсыныс тастайды. Сөйтіп Мусаны шақырып, Муса Раббыңнан сұраш, дұға қылшы, мынан кім өлтіріпті, іздеп табайық дейді. Сөйтіп Муса алейхиссалам Алладан сұрап, жаңа қауымға сиыр сойыңдар дейді. Сөйтіп жаңағы адамдар тұрып, жарайды енді қандай сиыр енді, именно түсінбей тұр ғой, сиыр не істеп. Сөйтіп Муса алейхиссалам Алладан сұрап адамдарға айтады. Не кішкентай тана емес, не қартайған сиыр емес, бір орта жастағы сиыр дейді. Сөйтіп аналар қайттан сұрақ қойды. Енді орта жас болғанда именно қандай енді, түсі қандай болады оның деп. Сөйтіп Муса алейхиссалам түсі сап сары, өте сары болады дейді. Енді сары сиыр болған тағы бір информация берсеңіз жеткіліксіз ғой енді. Именно қандай сиыр түсінбей тұрмыз біз дейді. Муса алейхиссалам Алладан сұрап адамдарға айтады. Қиын жұмысқа жегілмеген сиыр болу керек. Ол кездерде енді сиырға жер жыртқызатын бірнеше қиын жұмыстар жасатын, именно сондай қиын жұмыстарға жегілмеген ухоженный сиыр болу керек дейді ғой былайша айтқанда. Сөйтіп олар әбден сұрақ қойған сайын өздеріне қиындатып мына сиыр іздейді ғой. Әрең дегенде іздеп тауып, егесінен енді бағасынан сұраса сатпай қояды. Сөйтіп келісіп жүріп, тура сол сиырдың салмағындай алтын береміз деп келісіп, сөйтіп сатып алады ғой. Қараңызшы, енді басында сиыр деген кезде алса любой сиырды алатын еді, бұлар сұрақ қоя беріп өздеріне қиындатып, сиырдың салмағындай алтын беріп алады ғой. Сөйтіп сондағысы сиырды сояды, сөйтіп бір бөлшегімен алып, қайтыс болған адамды ұрады. Сөйтіп жаңағы адам уақытша тіріліп, кімнің өлтіргенін айтады. Сондағысы осақ екен да, сиырды сойып, бір бөлшегімен ұру. Оған кез келген сиыр жарайтын еді негізі, бірақ бұлар бір тупой сұрақтар қойып өздеріне қиындатып алды. Сөйтіп жаңағы адам тіріліп, мені осы өлтірген дейді. Сөйтіп өлтірген адамды үлкен күнә жасаған үшін өзін өлтіреді. Сөйтіп бұл тема жабылады. Бұдан қандай түйін аламыз? Адам жалпы түнделетіп болсын, бәрінен тығылып болсын, жалғыз барып болсын бір күнә жасайтын болса, ол адамдардың көзіне көрінбегенімен Алла барлығын көріп тұр. Алладан жасырына алмайды. Екіншіден, өтіріктің арты бір тұтам. Адам бір қулықпен бір байлыққа, мансапқа, атаққа, мақсатқа жетем десе, ол жете алмайды. Жеткен күннің өзінде сол жеткен жетістігі оған ләззат сыйламайды. Үшіншіден, пайғамбарымыздың хадисі бар. Бұрынғы пайғамбарлардың қауымдарын құртқан, Алланың азабына ұшыратқан нәрсе пайғамбарлардың айтқанына мойынсынбау және де артық сұрақ қою. Яғни артық сұрақ қоюдың өзі бір проблема екен да. Жаса деді ма, жаса. Жасама деді ма, жасама. Түсінбей тұрсаң сұрақ қойып ал. Бірақ болмашы сұрақ, бір қиялы сұрақ, пайдасыз сұрақты қоймау керек. Себебі біздің пайғамбарымызға дейінгі қауымдарды құртқан нәрсе ол болмашы сұрақ. Осы оқиға Бақара сүресінде айтылғандықтан сол сүре сиыр, яғни Бақара деп аталған.